Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Алланың жаратқан кез келген қандай да бір тіршілік иесі болсын, құл болып, құлдықта азап көруі әділетсіздік деп есептейміз. Құл болып Аллаға құлшылық ету ол мүлдем басқа түсінік. Ал адам баласы бір-бірін құлдықта мәжбүрлеп, тіптен жануарларды құлдықта ұстап, қинаулары жақсылық пен имандылыққа жатпайды. Мұсылман баласы жануарларды да қинамау керек екенін пайғамбарымыз Мұхаммед ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын сан мәрте айтып өсиет етіп кеткен. Енді осы әңгімемізге желі болып отырған үнді елінде 50 жыл құлдықта болған бейшара пілдің тағдыры жайлы айтатын боламыз. Раджу атты піл 50 жыл бойы ауыр жұмысқа жегіліп, аяғымен мойнынан күсен түспеген. Арнайы жануарларды қорғайтын британиялық ұйым пілді құтқарып алмағанда Раджу аяғына байланған кісенмен өлетін еді. 50 жылдың ішінде Раджу пілдің 27 есі болған. Соңғы есі тіптен оны ауыр жұмысқа ұрып тұрып жексе де піліне жартып тамақта бермеген. Әбден ашыққан піл қағаздар мен құстың қауырсындарын жей бастаған. Зерттеуші ғалымдардың айтуы бойынша пілдер өте сезімтал, ойлау қабілетіне ие жануарлар қатарына жатады екен. 50 жыл аяғынан темір кісен алынбаған Раджу пілдің ойлау қабілеті мен сезіну түйсігі жақсы дамыған еді. Ол адамдардан қанша қорлық көрсе де шыдап, ешкімге ешқандай зиян тигізбеген. Үнділік піл асыраушылар дәл осы Раджу атты піл тек құлдықта болу үшін жаратылған деп, оның аяғынан кісенін алмай, әдейі аз тамақ беріп, жоспарлы түрде оны қинап отырған. Адамдардың бұл зұлымдығы британиялық жануарларды қорғайтын ұйымның құлағына жетеді. Британиялық ұйымның директоры арнайы үнді еліне келіп, құлдығымен атағы шыққан, шынжырмен байланып кісенделген пілді көріп, оны босатып алу үшін қолынан келгенше әрекет ете бастайды. Пілдің иесі өзінің құлдықтағы жануарын бермейтінін, бұл пілді кісендеп қинап ұстасам, маған жамандық жоламайды деген пікірді ұстанатынын айтып, ешкімді жолатпай қояды. Қайырымдылық ұйымының директоры да өз дегенінен қайтпай, пілдің иесін жануарларға аяусыз қорлық көрсетті деп айыптап, шағым жазып сотқа берген. Ақыры сотта жануарларды қорғаушы ұйым жеңіске жетіп, Раджу пілді өз қамқорлықтарын алған. Раджу піл 50 жылдық құлдықтан босап, аяғында темір кісенді алған сәтте еріксіз көзіне жас алып, жылап жіберген. Алып жануардың жылағанын көрген адамдардың жүректері толқып, ерекше әсерде болған. Жұмыскерлер пілдің аяғында темір кісенді бір күн бойы зорға дегенді алған. Темір кісен пілдің аяғында ұзақ жылдар бойы шешілмей тұрғаны соншалықты, темірі пілдің терісіне кіріп, терісімен бірге бітіп кеткен. Пілдің терісін тіліп, темірді кесіп алуға тура келген. Табиғатында момын жаратылған пілге соншалықты аяусыздық танытып қинаған адамдар, өз істерін дұрысқа санағандары нағыз жауыздық, ақымақтық. Аллаға шүкір, жасы 60-қа таяп қалса да Раджу пілдің қазіргі жағдайы өте жақсы. Қартайып бойынан күш кете бастағанымен өзінің бостандықтағы өміріне дән риза секілді. Көздеріндегі мұңлы ұшқын сейіліп, жүзінен шаттықтың шуағы шашылғандай. Бұл оқиға қарапайым, еш мағынасыз болып көрінуі мүмкін. Қайдағы жоқ пілге бола видео жасап, даурыққан нес дейтіндер болар. Бірақ біз адамдар, Алланың біз үшін жаратқан кез келген жануарына мейіріммен қарап, аялай білуіміз керек. Пілдің өзін аяусыз қинап, 50 жыл бойы аяғын кісенмен байлап қойған мейірімсіз пенделер, өзінен әлсіз кейбір адам баласын да құлдықта ұстаудан еш тайынбайды емес пе? Ендеше әлемді құлдық пен қинаудан арылту біздің қаншалықты мейірімді болуымызға байланысты. Баршамыз мейірімді болайық. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.